Мүмкіндігі шектеулі жандар бос жұмыс орны жәрменкесінен екі қолға бір күрек тауып қайтты. Алматының Республика сарайында өткен шараға 40-тан астам жұмыс беруші қатысқан. Еңбек етуге қабілеті бар кембағал жандарға денсаулықтарына қарай жеңіл желпі аса бір физикалық күшті талап етпейтін мамандықтар ұсынылды. Күні бойы өткен шараға қатысып қайтқан тілші Жадыра Омаржан жалғастырады. 24 жастағы Қанағат Тасқараев орта білімді заңгер. Мамандық бойынша дипломға қол жеткізу үшін 3 жыл оқыған. Тек содан бері өзіне лайықты, тұрақты жұмыс таппай келеді. Сөзінше, 6 ай бұрын жастар тәжірибесіне қатысып онлайн еңбек етіпті. Дегенмен жұмыс берушімен келісім шарт екеуара мәміледен кейін тоқтады дейді. Сөзінше, тапқан бос орындарда көп жағдайда мүмкіндігі шектеулі жандарға жағдай жасалмаған. Көтеріліп шығу былай тұрсын, қарапайым қажеттілік дәретхана да қарастырылмаған деп қынжылды жас жігіт. Сенінгеге естіп келдім, WhatsApp әлеуметтік мессенджерлерде көп баладан естіп, осындай жәрменке болады екенге мүмкіндікті жіберіп алғым келмеді. Жұмыс іздеп келдім, екі қолға бір күрек табуға. Қазір жылдың аяғы, жылдың басы болса да жұмыс табылса деген ниет қой. Ең бастысы әлімді желание болу керек, желание болса бәрі болады ғой. Жұмыс жәрменкесінде қонақ үй, жанармай бекеттері, бюджеттік мекемелер, банктер жұмыс орындарын ұсынды. Жалпы іс шарада 150-ге жоқ бос жұмыс орны таңдауға берілді. Ал ұсынылған орташа жалақы 150 мың теңге көлемінде. Жұмыс берушілер мүдделі болып отыр. Олай дейдіміз, себебі қолданыстағы заңнама сәйкес 2%-дан 4%-ға дейінгі жалпы штаттан мүмкіншіліктегі азаматтар жұмыс жасау керек. Соған байланысты бүгін өздері ынта-ниеттерін білдіріп жұмыс берушілер келіп жатыр. Жұмыс түрлеріне келер болсақ, негізінен кассир, колл-центр деп айтамыз, сондай ақ ыдыс жуушы, тағы да басқа осындай жұмыс түрлерін біздің жұмыс берушілеріміз ұсынып отыр. Жалпы Медеу ауданында 3000-нан аса мүгедек жан тұрады, соның 70% жұмыс істеуге қабілетті. Оларды жұмысқа орналастыру қала әкімдігінің басты міндеті. Ал әрбір өткен жәрменкеде шамамен 20-дан астам мүмкіндігі шектеулі жан екі қолға бір күрек тауып келеді. Жадыра Омаржан, Сағынғали Мыңайтпасов, Алматы телеарнасы.